Oba, şeşek, tırsqaq, xalıqtı mıñdap qırğan indet nemese neliktən adam balası könbedi? Pastel jäne Jenner'ın tajribeleri iri qara men qoydıñ ne qatısı bar? Memleket dengeyindegi meseleler neliktən epidemiologiya negizgi ğılımğa aynaldı? Epidemiologiya salasındağı zerttevler. Adamzat tarihi halkı kınaday kırgan indetke tolu kaygılı paraktardan turadı. Sol indetten japa şegip, jan təslim etken halkın sanı barlıq soğustardan asıp tüsüdü. Epidemiya, yani indet ұğımı, grektin birneşe sözünen kurastırılgan. Epidemiya, jappay auru. Epi arasında jene demos halk degenді bildiredi. Bılayşı aytkanda, halk arasındağı jappay indet деп аударуға да болады. Қарап отырсаңыз, эпидемия деген термин адамдар арасында белгілі бір уақыт орамында кеңістік бойы тарайтын жұқпалы ауруды білдіреді. Әрине, бағзы заманның адамдары індетке қарсы тиімді күрес жолдарын білмеді. Сол себепті халықты қынадай қырған апат адамның күнәлері үшін Құдай жіберген қарғыс деп қабылданған. Шығыс мифологиясында Перғауын мен оның халқы Мұса пайғамбардың заманында Құдайға бас имегендігі үшін жазаланғандығы туралы аңыз әңгіме бар. Белгісіз аурудан Мысыр халқының біразы қырғынға ұшырайды. Сонымен қатар, дертке шалдығып Перғауынның ұлы да қайтыс болады. Адамзат тарихында болған оқиғалар мифологиядан алшақ кетпеді. Індеттен қалалар тіпті тұтас елдер қырылғандығы жайлы деректер жетерлік. Адам көп деген індетке қарсы тұруға тырысып бақты. Мың жыл бұрын жаңа дәуірге дейін ежелгі халықтар індетке қарсы алдын алу шараларын жүргізгені белгілі. Мысалы, біздің заманымызға дейінгі 11-ші ғасырда Қытай медицинасында індет тудыратын аурулар жеке қарастырылып, жұқпалы дертке шалдыққандарды оңашалауға тырысқан. Ежелгі Қытай мен басқа да шығыс елдерінде вариоляция, яғни табиғи шешекке қарсы егу жұмыстары жүргізілген. Айығып бара жатқан науқастардың жарасынан алынған қабыршақты ескерткен. Үндістанда пальма жапырақтарында жазылған ежелгі қолжазба табылған. Қолжазбада топалаң, тырысқақ және жұқпалы іш ауруы, яғни дизентерия туралы суреттемелер бар. Веда мен Ману ережелерінде гигиена мен тазалық сақтау негіздері жазылған. Алапес дертіне шалдыққан науқастарды қаланың сыртына шығарып тастау ережесі болған. Науқастар арнайы киім киіп, мойындарында қоңырау тағып жүрулері тиіс болған. Адамдар алапеспен ауырғанды алыстан білетін. Сонымен қатар, олар базар секілді халық көп жиналатын жерлерден аулақ жүруге міндеттелген. Өзіңді өзің оңашалау мен індет пайда болған қалалардан жер аударып жіберу ережелері туралы айтылады. Науқастарды бақылау арқылы ежелгі дәрігерлер эмпирикалық қорытындылар жасаған. Науқас жұқпалы ауруға шалдыққанын эскулаптар түсінген. Дерт ауа арқылы немесе науқас қолданған заттардан тарайтынын білген. Сол кездері айығып кеткендер жұқпалы ауруларға қарсы тұра алушылық қасиетке ие болатында байқалған. Біздің дәуірімізге дейінгі 460-400 жылдары өмір сүрген белгілі ежелгі грек тарихшысы Фукидид обамен ауырып жазғандарға енді бұл дерт қауіпті емес екендігі туралы баян етеді. Оның пайымдауынша, мұндай дертке бір рет шалдыққан адам екінші рет ауырмайды. Ауырса да дерт өлімге алып бармайды деген. Сол замандары обамен ауырып жазғандарды науқастарға қарауға, обадан қаза болғандарды жерлеуге шақырған. Сонымен қатар тазалық сақтау шаралары жүргізіліп отырған. Сол үшін моншалар мен бассейндер салынған, жәндіктер мен тышқандарды жойып отырған, іш киімді жиі ауыстырып тұруға шақырған. Індет туралы жүйелі түрлі сипаттаған Гиппократ болатын. Сол себепті ол эпидемиология ілімінің негізін қалаушы болып саналады. Біздің күндерге дейін Гиппократтың індет туралы 7 кітап, ауа, су және мекенжай туралы деген еңбектері жеткен. Гиппократ заманында, яғни 2400 жылдай бұрын, індет ұғымы адамдардың жаппай жұқпалы және жұқпалы емес ауруларға шалдығуын білдірген. Әрине, ежелгі және орта ғасырларда індет жұқпалы аурулардың салдарынан туындап отырған. Бірақ ол кезде жұқпалы аурулардың ағзаға еніп тарауы жайында дұрыс түсінік болмаған соң әртүрлі жорамал айтылған.
Гиппократ адамдардын жаппай кырылуу ауруга байланышты деген болжам жасайды. Онун пайымдауынча, адам агзасына миазма деген нендей бир зат кирип эндетке айналады. Миазма карышта, топуракта, сазды жерлерде кездеседи. Болжам боюнча, Бухара халык миазманы көптөп жуткан кезде ауруга шалдыгып, жаппай кырылып калады. Мындай көз карас аурудун бир адамдан жугатынын байкамагандан туундаган. Ар аймакта, ар уакытта көрүнүс берген индетти бакылап сараптаган Гиппократ, онун чыккан орны менен тараган жылына карай эпидемиялык конституция деген угум энгизди. Казыркы замангы тил менен айтканда, бул угум кауптуу аумак жана кауптуу уакыт дегендерге келеди. Былайша айтканда, Гиппократ медициналык географиянын негизин калаушу. Ол аурудын себеп-салдарын зерттеген. Себеп-салдарды сыртқа әсерлер деп бөлген. Сыртқа әсерге жыл маусымдары, ауа райы, ауа, су, қорек, сонымен қатар адамдардың жынысы, жас шамасы, мінез құлқы, әдеттері, өмір сүру салты секілді жеке қасиеттері де жатады. Гиппократтың эпидемиологияға қосқан үлесі орасан зор. Көрнекті орыс эпидемиологы Башенин соңғы 2000 жылда эпидемиологияға қатысты ерен еңбек етіп, қомақты үлес қосқан Гиппократ тайжан жоқтың қасы деп жазған. Әділетті болу үшін эпидемияға қатысты тағы бір ілім болғанын айтып кеткен жөн. Бұл ілім бойынша індеттің пайда болуы адамдар арасында тарайтын ауру тудырғыш агенттің болуында. Мұндай көзқарасты айтқан Грекияның ұлы философы Аристотель болатын. Кейін Аристотельдің ойын жақтаушылар ежелгі Римде де пайда болады. Марк Теренци Варлон ол агентті «Contagium vivum» деп атаған. Тарих тәжірибесіне сүйенер болсақ, бұл ой эпидемиологияның дамуына елеулі әсер етеді. Теория науқастардың жұқпалы ауруды таратушы екендігіне негізделген. Аристотельдің пікірімен шығыстың ғұлама дәрігері Абу Али ибн Синаның ойы да үндеседі. Өзінің дәрігерлік ғылымның ережелері деген еңбегінде шешек, алапес, оба, қызылша секілді аурулар көзге көрінбейтін зәредей тіршілік иелері туғызады деп болжайды. Сол тірі ағзалар ауа мен су арқылы тарайды деген. Сонымен Юстиниан обасы деп аталатын ең алғашқы жан түршігерлік індет 6-шы ғасырдың ортасында Эфиопия мен Мысырда пайда болады. Көз алдыңызға елестетіп көріңіз. Бар жоғы 50 жылдың ішінде обадан 100 миллионға жуық адам қайтыс болады. Европаның кей өңірлері, мысалы, Италия қаңырап бос қалады. Византияның атақты тарихшысы Кессарийлік Прокопий бұл туралы былай деген. Обадан еш жан құтыла алмады. Мейлі ол аралда тұрсын, үңгірге тығылсын, немесе тау шыңына шығып кетсін. Қайтыс болғандардың мәйіттері өртелмей, бірнеше күн далада жатады. Жұмыс істейтін адам жоқтың қасы. Көшеде кезіккендердің көбі өліктерді жинаушылар. Барлық сауда тоқыраған. Қол өнөлшілер істерін тастап, жан жаққа бас сауғылап босып кетті. Алайда обаның жақсы тұстарда болды. Кезінде аяусыз шабылып өртілген ормандар қайта қалпына келді. Юстиниан обасы өлши түседі. Дерт түрлі жолдармен тарайды. Аурумен араласудан, ыдыс аяқ пен заттардан, тіпті ауа арқылы жұқты. Алайда тарихшылар дертке шалдықпаған жандар туралы баян етеді. Олардың кейбірі ауруды таратушылар болса, басқаларына оба жұқпай аман есен болатын. Оба аурумен ауырып шыққан Евагрий схоластшы өзінің «Шіркеу тарихи» деген кітабында дерт туралы былай жазады. Ауру түрлі жолдармен тарады. Кейбірінің көзі қандалап, бетісіп кетті. Бір-екі күн сандырақтағаннан кейін жан тәсілім етеді. Сандырақ кезінде науқас екендерін мүлде білмей, өздерін тың сезінеді. Бұл ауру бірнеше рет жұғуы мүмкін. Ақырында бәрібір о дүниеге аттанасың. Юстиниан обасы пандемияға айналады. Ғалымдар бұл терминмен жұқпалы аурудың үлкен аумаққа тарап, бірнеше елде тіпті бірнеше құрлықта орын алғанын белгілейді. Бір ғана Константинополь қаласының өзінде 40%-ға жуық адам обаның құрбаны болса, Еуропада шамамен 25 миллион адам қаза тапқан. Дәл осы оба 549-550 жылдары Ирландия деректерінде Кромконайл деген атпен суреттелуі мүмкін. Мерезден көптеген әулие адамдар да, корольдар да қайтыс болғаны белгілі. 14-ші ғасырдың орта шенінде дүниені безден тиетін оба қара өлім деген індет жайлайды. Індет Азия тұрғындарының үштен бірін, ал Еуропаның жартысын қырып салады. Қаһарлы оба пандемиясы 3 ғасырға жуық өршиді.
Чума относится к особо. Бірге тарататыны белгілі. Бұл бірге адам қанымен де қоректенеді. Осылайша оба індеті адамдардың маңайын мекен еткен егеу құйрық арқылы тарайды. Егеу құйрық өлгенде оның бойындағы бүргелер қорегіз деп адамға көшеді. Жандық шаққан адамның лимфалық түйіндері ұлғайып, бубондар пайда болады. Бубон деген сөз грек тілінен аударғанда шап немесе шапқа шыққан домбық деген мағына береді. Егер ағза бастапқы инфекцияға дес бермесе, онда дерт өкпеге тарап, өкпе обасын тудырады. Дертке шалдыққан адамның дене қызуы көтеріліп, ол сандырақтай бастайды, қансырайды. Бір қызығы, Вавилон жазбаларында қаптаған егеу құйрық туралы баян етіледі. Алайда сол заманғы шипагерлер індет құжынаған кеміргіштермен байланысты екенін түсінбеді. Тек 19-шы ғасырдың аяғында ғана егеу құйрық бүлге және оба арасында тікелей байланыс бар екені анықталады. Қара өлімді суреттеген орта ғасырлық тарихшылар мерездің пайда болуы кеміргіштермен байланысты екенін ұғынған жоқ. Орасан зор зардаптың себептерін олар обадан емес деп дәлелдегілер келді, немесе биологиялық қару қолданылды деп тұжырымдады. Генуя отары болған Қырымдағы Кафа қоршауға алынған кезде жауынгерлер катапульт арқылы қалаға мәйіттерді лақтырғаны белгілі. Нәтижесінде бір жылдың ішінде бұл індеттен 15 миллионға жуық адам бақилық болған. Алайда індеттің оңды тұстары да болғанын айта кеткен жөн. Індет аяқталғаннан кейін Еуропа өлкенеті дамудың мүлдем басқа жолына түседі. Еуропада жұмыс істейтіндер күрт азаяды. Жалдамалы жұмысшылар жалақыларының өсірілуін талап етіп, өз дегендеріне жетеді. Қаланың ролі арта түседі. Нәтижесінде буржуазия дами бастайды. Оның үстіне тазалық сақтау мен медицина салаларында елеулі өзгерістер енгізіледі. Мұның барлығы ақырында ұлы географиялық ашылымдар дәуіріне әкеп соғады. Еуропалық көпестер мен теңіз жиһанкездері адам баласын жұқпалы аурулардан сақтап, ем-дом ретінде қолданылады деп есептелген дәмдеуіштерді емденуге тырыса бастайды. Эпидемиология саласында нағыз төңкеріс жасаған итальяндық дәрігер Джироламо Фракосторо болатын. Ол 1546 жылы контагиялық аурулар мен ем туралы деген әлгелі зерттеуін жүргізеді. Еңбекте жұқпалы аурулар туралы үзік-үзік деректер бір жүйеге келтірілген, індет түрлерін жіктеп, дерттің пайда болуы және тарау жолдарын қарастырған. Фракосторо табиғи шешек, оба, құтыру, бүртпе сүзек, алапес, безгек және тағы да басқа көптеген ауру түрлерін сипаттаған. Ауру тудыратын қоздырғыштар бар. Олар көбейіп, сау адамға жұғады деген даналық пікір айтқан. Микробиологияны білмесе де ауру тудыратын қоздырғыштар түрлі күш-қуатқа ие деп болжаған. Эпидемиологияның ілгері қадам басуына көп еңбек сіңірген ұлы ғалым Данило Самойлович болатын. Ол бүкіл өмірін оба және басқа да жұқпалы аурулардың пайда болу себебі таралу жолдарын зерттеуге арнайды. 1771-1772 жылдары Мәскеуде болған қаһарлы дертке қарсы күреске қатысқан ғалым керемет зерттеулер жүргізеді. Оба ауруының қоздырғыштарын анықтау үшін Самойлович алғашқы болып микроскопты қолданады. Оның пікірінше, оба дертін ерекше тіршілік иесі туғызады. Оның үстіне ол аурудан айығып кеткен адам қайта ауырмайды деген сенімде болды. Орын алған бір індет кезінде адамдар обаға қайта шалдықпайды деп тұжырымдаған. Науқастарды күту үшін ол аурудан айығып кеткендерді тартады. Заттар арқылы ауру жұқпас үшін олардан арнайы киім киюді талап етеді. Сонымен қатар ең алғашқы болып залалсыздандыру амалдарын да қолданады. Кассиан Ягельски ұсынған арнайы құрамы бар ұнтақпен үй-жайды аластатады. Бұдан кейін дәрігер обаға шалдыққан науқастардың киімін өзі киіп, оның қауіпсіз екендігін де дәлелдейді. Самойлович дүние жүзі бойынша ең алғашқы болып обаның алдын алу шараларын жүргізеді. Обаға қарсы алдын алу шаралары кезінде егу жұмыстарын енгізеді. Екпе жазылып келе жатқандардың сары суынан алынған еді. Оба ауруы қоздырғыштарының құбылмалығын зерттей отырып, Самойлович обамен ауырып, айығып келе жатқан науқастардың бойында жұқпалық дерті әлсіз күйде болатынын түсінген. Дәл осы үлгілер аурудың алдын алу мақсатында жүргізілген екпе жұмыстары үшін де қолданылған. Оның үстіне ғалым әлем бойынша тұңғыш рет өз-өзіне оба ауруын жұқтырады. Мінекей осылайша ол иммунитет пайда болатынын дәлелдейді.
адамзат үшін қаһарлы дерттің тағы бір түрі шешек болатын. Кей жылдары Еуропада 12 миллионға жуық адам осы ауруға шалдыққан болатын. Олардың 1,5 миллионы бақилық болды. 18-ші ғасырда шешекпен ауырған адамзаттың 10% қаза болады. Медицинада кезекті төңкеріс жасаған вакциналау еді. 18-ші ғасырдың аяғында ағылшын дәрігері Дженнер керемет жаңалық жасайды. Ол табиғи шешекке қарсы күресу әдісін ашады. Шешек дертінің алдын алу әдістерін табу шарасы сәтті аяқталады. Дженнер вакциналау үшін залалы жоқ сиыр шешегін материал ретінде қолданады. Дәрігер сауыншы әйелдердің аракідік сиыр шешегімен ауыратынын байқайды. Оның үстіне халық арасында сиыр шешегімен ауырып шыққан адамға табиғи, яғни адам шешегі жұқпайды дегенде наным болған. 1769 жылы дәрігер 8 жасар балаға сары судан алынған сұйықтық құяды. Былайша айтқанда, Дженнер балаға сиыр шешегін жұқтырады. Біраз уақыттан кейін ол сол балаға табиғи шешекті жұқтырады. Бала айығып кетеді. 100 жылдан кейін Пастер бұл жаңалықты вакцина деп атайды. 1980 жылы дүниежүзілік денсаулық сақтау ұйымы адам шешегінің толығымен жойылғандығы туралы жария етті. Луи Пастер ғылымда микробиологиялық және эпидемиологиялық тәжірибенің негізін қалаушы деп бекер аталмағанын айта кеткен абзал. 1881 жылы Луи Пастер топаланға қарсы вакцинамен тәжірибе жасайды. Тәжірибе үшін 50 қой таңдалып, оның тең жартысына бір ай бойы екі рет егу жұмыстары жүргізіледі. Айдың аяғында барлық 50 қойға топалаң ауруы жұқтырылады. Нәтижесінде вакциналаудан өтпеген қойлар 2 күннің ішінде қырылып қалады. Ал вакциналаудан өткен қалған жануар аман есен шығады. Ғалымның есімі машһур болады, мойындалады. Ол ғылымдағы стереохимия деген саланың негізін қалаушы болып саналады. Микробиология, вирусология және иммунология салаларындағы ұлы жаңалықтар эпидемиологияны біраз жетілдіреді. Кох, Мечников, Эрлих, Ивановский, Гамалей және басқа да көптеген ғалымдардың ерен еңбектері өз жемісін береді. 20-шы ғасырдың бірінші жартысында іш сүзегі, өкпе құрты, сіреспе, тұмау, ми қабынуы, яғни энцефалит және жұлын қабынуы, яғни полиомиелит дерттеріне қарсы вакцина қолданыла бастайды. Заболотный эпидемиологияны обаның қалай пайда болып таралу аймақтарын зерттеген. Табиғаттағы обаны тасымалдаушы суыр, саршұнақ, құмтышқан, қос аяқ, егеу құйрық секілді кеміргіштер екендігін дәлелдейді. Тырысқақ, мелес, бөлтпе сүзек және тағы да басқа жұқпалы ауруларды зерттеу және алдын алу жұмыстарына қатысты еңбектермен әлемге әйгілі болады. Эпидемиология ілімінің дамуына елеулі еңбек еткен тағы бір ғалым Громашевский. Ол эпидемиология мен оба, бөлтпе сүзек, тырысқақ, жұқпалы сары ауру, ішек инфекциясы секілді аурулардың алдын алу жұмыстары хақында еңбек етеді. Громашевский жұқпалы аурулардың таралу механизмін түсіндіреді. Олардың эпидемиологиялық тізімін және заңдылықтарын құрастырады. Қазіргі заманғы ғылым эпидемиологияны жұқпалы және жұқпалы емес деген екі салаға бөліп қарастырады. Жұқпалы аурулар эпидемиологиясы дерттердің пайда болу шарттары, оның даму мен түрлері жайлы зерттейтін үйлесімді жүйе болып келеді. Сонымен қатар, бұл ілім саласы әмбебап ғылыми әдістерге ие және жұқпалы ауруларды азайтып, жеке ауру түрлерін толығымен жоюды мақсат тұтып отыр. Жұқпалы емес аурулардың барысы әлі күнге дейін терминологиялық жағынан толығымен айқындалмай отыр. Жұқпалы емес ауру түрлері паразитті жолмен дамымайды. Оның даму жүйесі бөлек болғанымен көп белгілері ұқсас. Бұл жүйеде психикалық, физикалық, химиялық, биологиялық жағдайлар көп әсерін тегізеді. Сонымен қатар, әлеуметтік және табиғи факторларға тәуелді болғандықтан бұл ауру түрлері кейде індетке айналады. Қазіргі заманғы деңгейде эпидемиология маңызды мәселелерді шешу жолындағы салмақты ғылым саласына айналып отыр. Бұл ғылым медициналық және әлеуметтік экономикалық мәні жағынан індет түрлерін зерттейді. Аурудың даму жолдарын, жылға, айға байланысты таралу заңдылықтарын, оның пайда болу себептерін, алдын алу шараларын жүргізу жолдарын және тағы да басқа көптеген нәрселерді жіті қадағалап зерттейді. Басқаша айтқанда, эпидемиологияның назарынан еш нәрсе тыс қалмайды. Дерттің таралу аймағынан бастап, жас шамасы, жыныс көрсеткіші, тіпті ауруға шалдыққандардың айналысатын кәсібіне дейін. Оның мақсаты біреу – аурудың таралуына жол бермей, оның алдын алу жұмыстарын жүзеге асыру.
Эпидемиологияның тарихы миллиондаған адамдардың өмірі үшін күрес. Көптеген жаңа аурулар туындауда. Оба, тырысқақ, топалаң, шешек дерттері шегінген сияқты еді. Алайда 20-шы ғасырдың басында көптеген елдер жайлаған испан тұмауы түрінде қайтып келеді. Сонымен қатар 1920 жылы Азияда тараған бөртпе сүзек, екінші дүниежүзілік соғыстан кейін індетке айналған жұлын қабынуы секілді дерт түрінде қайта оралады. Халық тез қабылдайтын жұқпалы ауруларға пандемиялық таралу тән болып келеді. Мұндай аурудың инкубациялық мерзімі өте қысқа, және ол ауа мен тамшы арқылы тарайды. Мұндай сипат әсіресе жұққаннан кейін берік иммунитет қалдырмайтын инфекция түрлеріне қатысты. Инфекцияның бұл түрлеріне дүркін-түркін қайталанып тұратын кәдімгі тұмауды да жатқызуға болады. Әрине, қазіргі таңда медицинаның дамығандығы соншалық, ежелгі дәуірлерде адамдарды қынадай қырған қаһарлы дерттер ауыздықталған. Алайда адам баласының шамасы жетпейтін ауру түрлері пайда болуда. Мысалы, 1980 жылдары кең етек жайып кеткен жүре біткен иммундық тапшылық синдромы ЖИТИС, яғни СПИД, және адамның иммундық тапшылық вирусы, яғни ВИЧ-ті атауға болады. Біріккен ұлттар ұйымының мәліметтері бойынша, 2012 жылы әлемде 32-ден 40 миллионға дейін адам ВИЧ-ке шалдыққан. 20-шы ғасыр обасының таралуына бірнеше себеп бар. Мысалы, урбанизацияның өсуі, Африкаға саяхат, халықаралық деңгейдегі көшіп-қону, жыныстық қатынас моралінің өзгеріске ұшырауы және есірткіні күретамырдың ішіне салу. Қазіргі таңда СПИД кең тараған пандемияға айналуы ықтимал. Ғалымдардың есептеулері бойынша бүгінде тәулігіне 14 мыңға жуық адам осы дертке шалдығады екен. Әзірге бұл ауруға қарсы ем табылған жоқ. Эпидемиология қазақ елінде де денсаулық сақтаудың басым бағыты болып келеді. Табиғаты жағынан кез келген індетке қарсы тұру әрекеті қолға алынған. Бұл мәселе әсіресе өкпе құрты, яғни туберкулезге қатысты. Экономикалық дағдарыс, кеңес одағының ыдырауы, бұрынғы кеңес елдеріндегі өкпе құртына қатысты жағдайдың күрт нашарлауына ықпал етті. Тез өршитін туберкулезге ұқсас өкпе құртының түрлері пайда бола бастады. Бүгінде елбасымыз Нұрсұлтан Назарбаевтың үкімет пен денсаулық сақтау министрлігінің саяси және қаржылай қолдауының арқасында туберкулезге қарсы күрес жүргізу елімізде басым бағыттарға айналып отыр. Бір айта кетерлігі, эпидемиологиялық әдіс еліміздің қоғамдық денсаулық сақтау саласында кеңінен қолданылады. Заманауи ғылыми және тәжірибелік мүмкіндіктердің барлығы ауруды анықтау, оның алдын алу жұмыстан жүргізу үшін жұмылдырылған. Әрине, эпидемиология ілімі жападан жалғыз күйде бір аймақта яки бір елде ғана күрес жүргізу үшін қолданылса, тиімді болмайтыны айдан анық. Өйткені індет деген нәрсе елге шекараға қарамайды, бүкіл адамзатты іліп әкетеді. Сол себепті миллиондаған ғалымдардың күш-жігері қаһарлы ауруды жеңуге бағытталған. Қазіргі заманғы медицина көптеген дертті ауыздықтап жоюды үйреніп алды. Алайда ем қонбайтын талай ауру түрлері де бар. Мысалы, тұмау, Эбола безгегі, СПИД және тағы басқалары. Сондықтан індетке қарсы тиімді жолдарды іздестіріп, бұл аурулардың алдын алу шараларын жүзеге асыру, оларды шектеу тұрғысындағы әдіс-амалдарды негіздеу секілді маңызды мәселелер көп еңбектенуді қажет етеді. Эпидемиология ілімінің алдында туындайтын өзекті мәселелер әр дайым кеңейіп күрделену үстінде. Техникалық даму да бір орында тұрған жоқ. Көп деген ғылыми жетістіктер медицина үшін қызмет етуде. Кеше ғана шешілмейтін түйін секілді болып көрінген мәселелер болашақта төңкеріс жасарлық жаңалыққа айналары сөзсіз. Бағдарламаны білім және мәдениет телеарнасының 3W BMTV.kz сайтынан көре аласыздар.